Бірнеше министрлік бірлесіп, қуатты өңірлер ел дамуының драйвері жобасын іске асырады. Атап айтқанда, ұлттық экономика, ауыл шаруашылығы, экология, еңбекпен қамту, индустрия және инфрақұрылымды дамыту министрліктері бірігіп, ортақ жобаға жан бітіреді. Жаңа жобаның тиімділігі қандай, одан ел не күтеді? Толығырақ тілші бейнематериалында. Ұлттық жоба қуатты өңірлер ел дамуының драйвері деген атауға ие. Ол халыққа теңде қызмет етуді қамти отырып, тұрғын үй коммуналдық, көліктік логистика инфрақұрылымын кешенді түрде дамытуды көздейді. Осылайша нұрлы жер, нұрлы жол және өңірлерді дамыту мемлекеттік бағдарламалары ортақ бір жобаға айналды. Аймақтардың әлеуетін арттыруға арналған құжатта 10 басым бағыт белгіленген. Қоғамға әсері жолдарды жаңғырту, газ, су, электр және жылумен қамтуды айқын көрінуі тиіс. Бұл бағдарламаның, ұлттық бағдарламаның негізгі мақсаты жалпы қоғамда болып жатқан негізгі өзекті мәселелерді шешу болып табылады. Оның ішінде негізгі енді өңірлерді атын өзі айтып отырғандай, өңірлердегі теңсіздік ол тек бізде емес, бүкіл әлемде бар. Сондықтан да Қазақстанда оның ішінде Қазақстанға да тән бұл жағдай. Қазақстанның өңірлерінің арасындағы осы теңсіздікті жою мақсатында қабылданған жобалардың бірі болатын. Бұл бағдарламада қарастырылатын ең өзекті мәселелердің бірі, біріншіден жалпы халықтың сол ең қажетті деген негізгі қызметтерге қол жетімділігін арттыру. Оңтайланған жобаға бөлінетін қаражат 7,6 триллион теңгені құрайды. Оның 4 триллион теңгесі республикалық бюджетте. Жергілікті бюджеттен 786 миллиард теңге қарастырылады. Ұлттық жобалардың тізімін бекіту туралы қаулыға мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев қол қойған. Әр сала бойынша қабылданған ауқымды бағдарламалар тізбедегі 10 жобаға біріктірілген. Наскен Скандар, Мұрат Адинаев, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар.